Алтыншы ә сынып оқушысы Нұрдан Гауһар. Абай Құнанбаев. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бишарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбін адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі хаят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйіт, мысал келді арасы. Қисынымен болмаса қызықты сөз, неге айтсын пайғамбар мен оның баласы? Мешіттің құтпа оқыған ғұламасы, мінәжат уәлилердің зар наласы бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенінше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы?